Мен бастап Еуропа елдері Ираннан мұнай импорттауды доғарады. Бұл эмбарго Тегеранның ядролық бағдарламасын тоқтату мақсатында енгізіліп отыр. Алайда Ислам Республикасы өзінің атом технологиясын бомба жасау үшін емес, энергия өндіру үшін қажет екендігін ескертумен келеді. Еуропа одағының есебіне қарағанда Иран экспорттан түсетін пайданың 80% мұнай сатудан тауып отыр. Сондықтан жаңа санкциялар оның экономикасын әрі қарай құлдырата түсуі ғажап емес.